Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Кеше Англияның Болтон қаласында өткен бокс кешінде қазақ профи Султан Заурбек аргентиналық Роман Рубен Рейносомен бас сынасқан болатын. Заурбектің жекпе-жегі екінші жартылай жеңіл салмақта өтіп, 10 раундқа жоспарланды. Бәске салмақта WBA Continental белбеуі тігілді. Кездесу қорытындысы бойынша қазақстандық боксшы қарсыласын бірінші раундта нокаутпен ұтып алды. Мұның алдында Рейноса 2 рет нокдаунда да болған еді. Бұл кездесу қазақ патшасы үшін профидегі 18-ші бәс болды. Барлығы дерлік жеңіспен аяқталып отыр. Шымкенттік боксшыны шетелдік сарапшылар Геннадий Головкиннің ізбасары деп атайды. Кездесудің мұндай сценариймен өрбейтіндігін бәрі болжады, өйткені қарсыласа шындығын айтқанда сондай бір мықтылар қатарынан емес болатын. Оның үстіне кеш аясында Заурбекке кездесу бекітілгенмен біршама уақытқа дейін қарсылас таппай әуреге түскен еді ұйымдастырушылар. Нәтижесінде қысқа хабарламада осы Рейноса ғана келісім берген көрінеді. Ары қарай енді тіптен қиындай түседі. Енді Султанға мықты қарсылас табу жағы күрделі болмақ. Жеңіс құтты болсын қазақ елі. Бүгін таңмен таласа Жәнібек Әлімханұлы өз инстаграмында бір сторис салды. Астына 13 шілде күні сіздер жыл нокаутын көретін боласыздар деген жазба қалдырыпты. Осыдан ақ Жәнібектің жекпе-жекке деген дайындығын білуге болады. Қазақстандық қазір бұрын-соңды болмаған ашу үстінде секілді. Бұған да себеп бар. Кезекті белбеу қорғаушысында Жаңа Зеландиялық Андрей Михайловичпен шығу ешкімге ұнамағанда. Оның үстіне бұл қарсылас та жоспарлы кездесуін қыздыруда. Түрлі сұхбаттар беріп, қазақ боксшысының шамына тиетін сөздерді айтып қалып жатыр. Сондай бір сұхбатта Андрейдің баспапкері Айзек Пич қарсыласқа тосын сый дайындап отырмыз дейді. Ол кездесуге боксшы Австралияда дайындалып жатқанын айтты, ал соңғы кезеңді Лас-Вегаста өткермекші. Бізде еш қысым жоқ, ондай бар деп ойлайтындар өте қатты қателеседі. Керісінше, бұл қосымша мотивация болып тұр. Әрине, Әлімханұлы фаворит екенін біз түсінеміз, бірақ бұл үшін қиындық туындап жатқан жоқ. Андрейдің бойында Жәнібекті жеңіп, әлемді таңғалдыратын сапа барына сенемін. Әлі-ақ әлем чемпионы боламыз. Я, бұл оңай болмас. Біз өте қатаң жекпе-жекке дайындалудамыз. Дегенмен менің қол астымдағы боксшы жыл апсетін жасауға шамасы жетеді деп сөзім бір қайырды. Ал кездесуге қойылған жоспар туралы сұрағанда, бізде жоспар бар, біреу емес. Оларды кездесудің өрбуіне қарай пайдаланамыз. Менің жұмысымның негізде осында болып тұр. Әрине, жоспарымызда жайып салмаймыз ғой. Михайлович бойындағы барлық сапаны көрсететін болады. Жылдамдық, көп соққылы комбинациялар, бірінші номермен жұмыс жасау. Я, Жәнібекті сыйлаймыз. Ол жақсы боксшы, бірақ Михайлович одан кем түспейді. Әлімханұлы бұрын соңда Андрей секілді жылдам әрі соққылы боксшымен жолықты деп ойламаймын. 12 раундқа дайындалып жатырмыз. Чемпиондық сынға басқаша дайындалу ақымақтық. Әрбір оқыс оқиғаларға дайын болуымыз керек. Осыда бір құпиямен бөлсе кетейінші. Біз Жәнібекке тосын сый дайындап отырмыз, деді бапкер. Ал ол қандай тосын сый дегенде кездесуді күтіңіздер, көресіздер. Бұл сіздерге міндетті түрде ұнайды, деді. Жалпы Айзек Пич бұл соңғы уақыттарда орта салмақта болмаған тартысты жекпе-жек болады деп күтеді. Жарқын жекпе-жек боларын сенімдімін. Андрей мен Жәнібектің стилін ескере отырып, кездесу соңына дейін жетпейтіндігінде көремін, деп сөзін түйіндеді. Жалпы, бұл боксшының шамасы туралы мен айтып өткенмін. Михайлович кіршіксіз рекордын көбіне Жаңа Зеландияда жинаған, сосын Австралияға барып бір кездесуде жеңіске жеткен, ешқашан ақшасы көрмеген. Қазақтың шамасы бұл кездесуде қарсыласына жетеді. Дегенмен профи бокста соңғы кездері орын алған оқиғалардан соң қанша дегенмен ойланып қалдық қой. Мен Лиам Парроны айтып отырмын. Жасыл құрлықтан шыққан бұл шебер Субрел Матиас тұтып апсет жасады емес пе? Жәнбекке мұны ойда ұстау керек. Сенімділік деген өте жақсы, бірақ толқыныс бойда болу шарт. Толқыныс болмаса, ұлыстер орын алмайтындығы анық. Бейне материалы ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.